Рухани және мәдени құндылықтарымыз әлемдік деңгейде танылып, насихатталатын болады. Бұған дейін мәдени мұра бағдарламасы аясында үлкен жұмыс атқарылды. Ауыз әдебиеті толығымен түгенделіп, том-том кітап болып басылды. Құмға сіңіп немесе көзден таса болып бара жатқан барлық тарихи ғимараттар жөнделіп, қайта жаңғырды. Ендігі міндет осы мұраларымызды кезең-кезеңмен халықаралық дәрежеде таныту. Соңғы 5 жылдан бері ЮНЕСКО материалдық емес рухани мұралардың тізбесін тізіп жатыр. Бұған мынау қазақтікі деп әлі ештеңе тіркелмеген. Ғалымдарымыздың тынымсыз еңбегінің арқасында биыл осы тізімге қазақтың 4 рухани мұрасын енгізу көзделіп отыр. Олар күй өнері, айтыс, киіз үй және Наурыз мейрамы. Мұның ішінде тек күй өнері қазақтың төл мұрасы. Қалғандары көп жұртқа ортақ болғандықтан олар бірнеше елдің атынан қабылданады. Өйткені жылына тек бір ғана мұраны тіркеуге мүмкіндік бар. Ғалымдар қазір келесі жылдары ұсынылатын бұдан басқа да материалдық емес рухани мұралардың тізбесін дайындауда. Жер шар бойынша осы 5 жыл бойы осы жұмыс жасалып жатыр екен, 259 номинация енгізіліпті. Оның көпшілігі жаңағы Африка елдері, мына оңтүстік Азия елдері, жаңағы оңтүстік Америка елдері. Ал енді Қазақстаннан бірде бір әлі нысан жоқ. Сондықтан біз осы бойынша қатты жұмыс істеуіміз керек, белсенді жұмыс істеуіміз керек. Арамызда осы әр саланың мамандары бар.